Оңтүстік Қазақстан облысында азаматтық некедегі күйеуін тапсырыс беріп өлтірткен әйел ұсталды. Ол бұл қылмысқа өзінің інісін жұмсаған. Ол жездесін балыққа барамыз деп алдап шақырып, сыбайласы екеуі оны буындырып өлтіріп, денесін су қоймасының маңына көміп кеткен. 39 жастағы әйел інісіне бұл жұмыс үшін 1 миллион теңге берген. Ал інісі жалдамалы жендетке жездесінің көлігін беріп есеп айырысқан. Көңілдесінен 16 жас кіші жігіт 5 айдан бері іс-түссіз жоғалып кеткендердің тізімінде болды. Қазір ұсталған үш күдіктінің үстінен адам өлтіру дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті азаматша айтуына қарағанда, олар 1,5 жылдан бері азаматтық некеде тұрған, жанжал шыққан, ұрыс керіс соңғы кезде ұра бастаған және де жәбірленуші осы азаматшаның бизнесіне қол салмақшы болған. Осы себептер оны ауыр қылмысқа итерген баруына.